Армысыздар, біздің тәлім ТВ телеарнасының телекөрілмендері. Дәл қазір тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісімен Маржан Садуақасова. Бүгін бір сағат көлемінде біздің арнайы қонақтармен әдемі тақырып аясында өздеріңізбен сырласамыз. Тәлім тәрбиелік мәні бар ақыл кеңестеріңізбен де бөлісеміз деген ниеттеміз. Сол себепті табжылмай теледидар алдынан алысқа кетпегейсіз дегіміз келеді. Ал енді қонақтарымызды таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта психолог Анар Есен және халықаралық коуч. Енді осы коуч деген сөз бүгінгі таңның бір тренді ғой дейін да. Және екінші қонағымыз блогер, көп балалы ана Шолпан Мырзаханова. Бәріміз білетін, сүйіп тыңдайтын Майламен тобының Қайрат есімді батырымыздың келіншегі. Иә, қош келдіңіздер студиямызға. Қош көрдік. Өздеріңізбен қауышып отырғаныма қуаныштымын. Бүгін енді басқа-басқа Шолпан ханым өте жақсы түсінетін бір тақырыпты қозғағалы жатырмыз. Тақырыбымыз декреттік демалыстағы депрессия деп аталады. Яғни, білесіздер, иә, әйел адамның зары, енді біз болашақ аналар ғой, енді барлығы тұрмысқа шыққаннан кейін ана боламыз, сосын декреттік демалыста отырамыз. Көп жағдайда енді жұмыс істеп қалып, сосын үйде отырып қалған жандар болып жатады, сөйтіп бір депрессияға ұшырап жатады, иә. Осы жағынан бір өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен бөлісіп, енді психолог ретінде сол күйзелістен шығу жолдарын айтсаңыз дейміз. Ал енді осы тақырып аясында өздеріңізбен бір жақсы әңгіме дүкен құрамыз деген ниеттеміз. Ал бисмилла деп бастайық. Жақсы. Ал енді мынау депрессия дегеніміз қазақша енді күйзеліс қой, иә, негізі солай ғой. Енді осы депрессия, кейбір адамдар депрессияға бұрын ұрынбағандықтан танымауы мүмкін, иә. Ал депрессияда жүрген аңғармауы да мүмкін. Бір адамдар білмей де қалатын сияқты. Енді осы жағынан сіз осы депрессия деген жалпы не ұғым? Біз оған қалай ұшырап қап жатамыз? Немесе білмей қап жататын сәттер жағын бір өзіңіз айта өтсеңіз. Жалпы депрессия деген кезде көбіміз оның астарына мән бере бермейміз. Біз ең бірінші білу керек дүниеміз, бұл арнайы бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының классификациясында бұл ауру түрі ретінде тіркелген. Яғни бұл кәдімгі біздердің тұмау дейміз, әртүрлі жаңағы аурудың түрлері бар, сол сияқты бір аурудың түрі. Яғни бұл ауру деп танылғандықтан бұның өзінің емделу тәсілдері бар, және бұл медикаментозды емделетін ауру түрі. Бірақ енді қараңыздар, депрессияның әртүрлі формасы болады, әртүрлі кезеңдері болады деген сияқты, оның созылмалы түрі, жаңадан басталған түрі деген сияқты. Басталған кезде бірден енді дәрі-дәрмекке болмаса жаңағы мамандарға жүгіру емес, үй жағдайында да өзіңіз жалпы өз бетіңізбен бұл дүниемен күресуге болады және де айығуға болады. Яғни атынан жаңа өзің айтып, күйзеліс бұл ең бастапқыда бір екі аптадан аса сізде бір оның белгілі бір өзінің симптомдары бар асатын болса, демек сіз өзіңіздегі депрессияның бар екенін біле аласыз. Енді ол қандай симптомдар? Иә, қалай білеміз? Адамда бірінші кезекте оның мынау когнитивті сферасы, яғни когнитивті адамның өзінің жан дүниесінің бөлігі бар. Когнитивті сфера дегеніміз бұл адам өмір туралы негативті ойлар басым болады, болашағын көре алмайды, болашағын болжай алмайтын сияқты, қазіргі өмірінің бір мәнісі кетіп бара жатқан сияқты, өмір сүруге деген құштарлығы жоқ, не үшін өмір сүріп жүрмін, бәрінің мәнісі жоқ сияқты күй болады. Эмоционалды сферасы тұрғысынан қызығушылық басылады, иә? Қызығушылық басылады, құлшыныс жоқ, барлық бір инерция күйге еніп кетеді, бәрінің мәнісі жоқ, бәрі біртүрлі жабыңқы сияқты. Ал енді эмоционалдық жаңа сферасы тұрғысынан келген кезде адамда көбінесе жағымсыз эмоциялар, көңіл күйі жоқ, ашулану, сосын ашу тәбеті де жоғалады. Кейбіреулер салмақ азайтады, кейбіреулер көп салмақ қосады керісінше. Жаңағы білмейді ішіндегі күйзелісті, иә, жаңағы тамақпен басқысы келетін сияқты болады. Режимі бұзылады физиологиялық жағынан, ұйқысы дұрыс болмайды. Жалпы өмір сүру салты бірыңғай салғырт бір күйбен күйге түсетін болады. Осындай қалып, егер екі аптадан асқан уақыт болатын болса, демек сізде депрессияның алғашқы белгілері бар деген сөз. Түсінікті. Ал енді Шолпан ханым, сіз көп балалы анасыз. Енді бұл жерде тақырып пен депрессия деген өте үлкен ұғым. Сол себепті біз соның бір тармағын ғана алып жатырмыз. Яғни декреттік демалыстағы, иә. Мысалы, сіз енді өзіңіз қанша уақыттан бері отырсыз декретте? Мен 2013-тен бері. Бүгінгі таңда Алла берген төрт балам бар. 8 жыл болды ма?
Аллаға шүкір. 2012-де тұрмыс құрдым, 2013-де ана атандым. Бірінші ұлымды дүниеге келгенде, менде сондай бір депрессия деп айтатынға емес, бірақ соның бір жеңіл-желпі түрі болды. Өйткені босанып келгеннен кейін балаға қарау ол үлкен жауапкершілік қой. Өзі жалпы бала босану ол үлкен физиологиялық процесс, бүкіл жаңағы омыртқаң ашылады. Бала болсын, адам дүниеге әкелесін. Атаның адам шығу енді оңаймыз. Иә, соның денең бәрі әлсірейді, балаң анаяқта жылап жатыр. Ол балаға қарау, үлкен жауапкершілік. Өзің-өзіңе ұнамайсың, шашың түсіп отырады, там төсің жарылады. Енді ұлы сөздің ұяты жоқ, айта берейін. Бүкіл аналарда бірінші босанғанда мен ондай үлкен бір стресс болатын мен білген жоқпын. Үлкен болды менде ондай. Өзімді прям бітпейтін сияқты айтып кеттіңіз ғой жаңа. Өстіп қалып кететін сияқты сезіндім. Сондай болды менде. Балам жылайды. Одан 20 күнде мен ол үлкен ұлым ауырып қалды. Оны дұрыс суға түсіре алмағанмын ғой. Көп түсіріп қойған ғой. Сосын одан кейін өзім ауырамын, сөйтіп әйтеуір мен сол моментті өзім вообще есімнен шығара алмаймын. Сол қалып кетті менде. Бірінші бала менде бір сондай кезде бір 40 күндік сол менде бір депрессияның бір түрі болды. Бірақ Аллаға шүкір жанымда күйеуім отағасым болды. Сол кісі маған өте қатты көмектесті. Түнде бала жылап жатса маған айтпай, өзі тұрғызбай, өзі қарайды, қайрады. Демаласын. Маған қарасы балаға суға түсіруге көмектесті. Одан қалса достарымыз кеп көмектесетін. Арасында мамам кеп көмектесті. Сүйтіп әйтеуір бізде қазір 4 бала босанып отырық. Ол негізі көп әйелдерде болатын жағдай ғой енді. Тем более бірінші балада ол міндетті түрде көбісінде болады. Енді қалай ойлайсыз, Анар ханым? Мысалға бірінші балада деп жатыр, иә? Көп жағдайда. Бұл қыз баланың ана болуға дайындықтың бір болмауынан ба? Әлде енді ол жағдайды, бірақ сен оны басыңа түспенше түсіну де мүмкін емес сияқты, иә? Мысалға қалай оны? Босанып көрмеген адам ол туралы айта алмайды. Енді бала сүйіп көрмеген адам да оған былай дайындалып, оның 15 күнде мен мынаны жасаймын, 20 күнде мынаны жасаймын деп дайындалу да қиын сияқты. Ал бірақ психологиялық тұрғыдан ше? Сондықтан да психологиялық тұрғыдан жалпы ата-ана болуға дайындық міндетті түрде болу керек деп біз айтамыз. Себебі әдетте бізде ана болу, отбасын құру деген бір әдемі сезімдермен, эмоциямен, әдемі картинамен байланысты ғой. Вот сүйіктіңмен наконец-то біргесің, балалы боласың, елдің бәрі жаңағы сені осы әулеттің жаңағы ұрпағын жалғастырып сыйлайды деген сияқты бір тәтті сезімдермен байланысты. Бірақ оның екінші бір тұсы жауапкершілік жағы, өзінің бір физиологиялық жағынан да эмоционалдық жағынан да қиындықтар бар екенін ескере алмаймыз. Әрине психологтар сізді барлық жағынан дайындай алмайды, бірақ сіздің сезіміңізді дайындай алады, яғни сіздің жалпы қалпыңызды. Яғни біз алдымен дайындық деген кезде нені білдіреміз? Себебі осы уақытқа дейін сіз анасыз, баланы дүниеге алып келгеннен кейін сіз уже нағыз анасы деуге болады, яғни статусыңыз өзгерді. Сіз балаңыз уже қолыңызда, бұрынғыда аяғы ауыр кездегідей емес. Енді оның бүкіл жауапкершілігі сізде, сіз өзіңізде физиологиялық әлсіздік бар, сіздің өзіңізде қандайда бір мынау жаңа образыңызға, жаңа статусыңызға толықтай әлі ене алмайсыз. Әрине енді жалпы жаратқанның берілген дүниелер бар ғой, фитратымыздағы бар нәрсе, инстинкттер бар деген сияқты. Соны да болса жас анаға бірден ұл дүниесіне қалыптасып қолына игеріп кетуіне кішкене көмек керек болады сырттан, жақындардан. Себебі жаңа туылған мысалға нәресте жүріп кете алмайтын сияқты, сол сияқты ана болғаннан кейін де қыз балаға жан жағындағы жақындарының көмегі, қолдауы, жылы сөзі, қандай да бір көмектері міндетті түрде қажет. Сондықтан да жалпы дәстүрімізде бар ғой, неге жаңа босанған келінді қалжа жалайды. Яғни ол тек қана ол тамағын беру ғана емес, сәбиінің күтіміне көмектесу, сәбиінің жаңағы сылап сипау дәстүрлерін жасау деген сияқты. Сол сияқты дүниелердің барлығы бұл біздің жас ананың жалпы күтім қажет ететіндігін көрсетеді. Тек қана іс жағынан ғана емес, әрекет жағынан. Жанына да емдеу керек деген сөз. Келісемін сізбен. Ал енді сіз соны қалай жеңдіңіз? Сіз білдіңіз, депрессияға? Жоқ, мен Анар ханым айта кетті ғой жаңа. Осындай дайындалу керек.
әр әйел ана болуға отбасын құрғаннан кейін оған бала күтімін бәрін оқу керек деп ойлаймын. Менің қателігім сол болды, мен мүлдем дайындықсыз болдым. Даже баланы былай пеленать ету жаққа құндақтау білмейтін туға салып, босана салып, жаңа медбикеге барып сұрайтын ғой, мынаны құндақтап беріңізші, мен қорқамын деп ауыстырып беріңізші деп. Сондықтан менің қателігім сол болды. Жаңағы кинолардан көріп аламыз, әдемі босанады, одан кейін ол өсіп кетеді тез деген сияқты. Ал өмірде ұйықтай береді, өз жалғыз басқа комнатада жатады, ол өмірде бәрі басқаша ғой. Сол сияқты мен сол бірінші кезекте әр қыз, ана атанайын деп жатқан қыз дайындықтан өту керек. Бізге менің анам айтты, Шолпан, баладан анадан адам шығу өте қиын адамнан деп. Бірақ одан кейінгі нені қалай болатынын бізге көпсі айта бермейді, біздің қазақ әйелдері өздері тіршілік. Яңдық енді ол бір ұят болады деген түсінігіміз тағы бар. Өздері қазақ әйелдері мықты ғой, сұрауға. Өзің бір нәрсе қарап аласың деген сияқты. Енді қыздың қарап жануар дейді. Жас босанып келгеннен кейін көбісі ойлайды ғой, қазір мен өзім қандай бір осындай қиындықтармен бөліссем, мені түсінбей қалуы мүмкін дейді. Кей кездерде мысалға босанып келген жалғыз сенбедің деген сияқты бір қарсылықтарға тап болып жатады қолдаудан көрігі. Сондықтан кез келген жағдайда да бізге барлық анаға, ол бірінші баласы болсын, бесінші баласы болсын, бірақ біздің жалпы қоршаған ортадан ол кісілерге қолдау керек, жылы сөзіміз міндетті түрде қажет. Сондықтан біздер әйел қауым әсіресе өзіміз ене статусында болуымыз мүмкін, болмаса өзіміз бір қайынсыңлы статусында болуымыз мүмкін, бірақ жанымызда үйге жаңаға ұрпаға келген жанға деген көмегімізді аямауымыз керек. Түсінікті. Енді осы депрессия деп жатырмыз, күйзеліс. Соның негізгі факторларына тоқтайықшы. Мысалға жаңағыдай айтып жатырмыз, біреу біледі, біреу білмей қалады деп жатырмыз, сосын жаңа симптомдарға мойынсынбау мүмкін, да? Иә. Жай ол менің бір жаман бір ойым шығар деген сияқты, иә? Жалпы осы күйзеліске түсудің осы симптомдарға осыған осы себепке қандай фактор әсер етеді? Қалай адам соған келеді? Аналар әсіресе. Иә, мынандай бір дүние бар. Жалпы депрессия толықтай табиғаты ғалымдарға анықталған дүние емес. Жалпы осы 21-ші ғасырдың ең басты дерті деп аталады депрессия деген. Толыққанды оған депрессияның пайда болуына не әсер ететіні анықталмаған. Бірақ шамамен бір факторлар бар. Біріншіден мүмкін генетикалық тұрғыдан да ұрпақтан ұрпаққа берілуі мүмкін ба деген болжамда бар. Яғни ана ол өзі сондай депрессивті состояниеде, депрессивті жағдайда жүреді, ол өзінің қандай да бір эмоциялық қалыптарын балаларына беруі мүмкін, қыздарына. Ол қыз ол нәрсені қалып деп қабылдап, өзіне өмірлік сценарий ретінде кетуі мүмкін, біз білмейміз. Жалпы оның ұл болсын, қыз болсын деген сияқты. Енді тағы да бір фактор бар, бұл әрине бұл тұрмыстық жағдай. Яғни әйел адам әсіресе, мысалы, директе жағдайдағы қыздарды айтып отырмыз, келіншектерді. Көбінесе мына үй тірлігімен жүрген кезде біз өзіміздің тіпті шаршағанымызды біле алмаймыз. Бітіріп тастайын деп ойлаймыз, сосын ашпай демаламыз деген сияқты. Келім кетім дүние, үйдегі тірліктер көзге көрінбейді ғой әсіресе. Сондай кездерде біз шамадан тыс өзіміз зорығып кетеміз. Ал ол дер кезінде демалу деген нәрсені біз білмейміз. Әдетте біз жұмысқа барып келген адам маңызды іспен айналысып жатыр қоғамда, үйде отырған әйелді маңызды істі бітірді деп ойламайды, көзге көрінбейді ғой, маңыздылығы жағынан да. Яғни әйел адамда бұл дүниелердің барлығы тең бөлі күнделікті бір атқарылған кезде әрине кез келген нәрсе адамды бір зеріктіруі мүмкін, адам бір жалығуы мүмкін, қажытуы мүмкін деген сияқты. И ол нәрсенің болуы да заңдылық. Ол өмір бойы мен қажыдан кетіп қалайын деп тұрған жоқ қой, белгілі бір дем алыс алу деген сияқты. Яғни физиологиялық жағынан біздер өзіміздің графиктерімізді, яғни режимдерімізді сақтай алмай қаламыз. Енді ана балалы болғаннан кейін келін кетімді адам, әсіресе келін статусында болған кезде тіпті жеке тұрса да бізде ұйқымыз нормада болмайды. И біз оны основной жаңағы бір себепші деп ойламаймыз. Ұйқының қанбауы, ол тек қана ұйқының қанбауы емес қой, ол жерде ұйқының белгілі бір фазалары бар. Адам тынығатын,
Мәселен, сіз екі денген, бір денген ұйқыға жатсаңыз, сөйтіп сағат 8-9-ға үшін ұйқтадыңыз дейік, 7-8 сағат жетеді, бірақ сіз алдыңғы фазадағы, ұйқының фазасындағы адам дем алатын фазаны білдіріп жіберіп аласыз. Бұл сіз кештенкені бермейді деген сияқты. Вот осында ұйқы жағынан дер кезде тамақ іше қоймайды. Сосын деп алам деген сияқты. Тамақтану әдебі де, ұйықтауыры. Иә, осы жағынан келген кезде, осыларда бір қосымша фактор ретінде болады. Сосын барып, әрине деградация айтамыз, яғни деградация деген кезде тұрмысқа шыққаннан кейін көп қыздар бұлар өздері саналы түрде кішкене отбасыға қарайын, енді бұрынғыда жұмыс істеп жүрдім, енді күйеуіме көңіл бөлейін, отбасына қызмет етейін деген сияқты, жұмыстардан шығады, үзіліс алады деген сияқты, аяғы ауыр болған кезде декретке шығады, бұрынғыда әлеуметтік жаңағы белсенділік дейді ғой, социальный активность болмайды. Ол үйде төрт қабырғаның ортасында өтеді көп уақытта. Ол міндетті түрде адамды белгілі бір деңгейде бір адамдардан қалып баратқан сияқты сезімдерге, ойларға жетелейді, ондай болады. Міне осы фактылардың бар, біртіндеп енді қараңыз. Сізге мына жақтан кішкене тартты, мына жерден тартты, жан жақтан әртүрлі факторлар тартқан кезде сіз әрине олардың бәрін бірдей игере алмай қаласыз. Сондықтан біз депрессияны бір ойламаймыз ғой. Жаңағыдай көзге көрінетіндей қолымыз сынған жоқ, бір жеріміз тілінген жоқ, мән бермейміз. Бір жан ауруы, иә? Жан ауруы, жан ауруы. Жеткізуде қиын. Сырттай адам бүтін, қазақта сөз бар ғой, сырты бүтін, іші түтін. Осы депрессияға келеді нағыз. Оның үстінен сырт көзге білдіргіміз келмейтіні тағы бар ғой. Әйелдер кішкене, иә, ана ел жұрттың сөзін дейміз, айтпаса екен, артық сөз болмаса екен дейміз де, сосын жасырып та қаламыз, иә, ойымызды ашық айтып ешкіммен осылай бөліспегендіктен де ол іштей қынжыла береміз, өз өзімізді жей береміз деген сияқты. Енді осы сәтте Шолпан ханымға сұрақ қойғым келіп тұр. Енді сіз жаңа бірінші баламда болды деп жатырсыз ғой. Сол сізге енді төрт балаңыз бар, аллаға шүкір. Сол осы күйзелісіңіз сіздің кейінгі балаларыңызда қайталанды ма? Енді кейде әйел қисық қабырғамыз ғой, енді кейде болып қалады, құбылмалы көңіл күй деген болады. Төрт бала бір үйде, кешке шейін қарасаң, қазір аллаға шүкір менде күтуші бар, бала күтуші, бірақ оның үш баламды өзім қарадым. Мен сол кезде менде болады құбылмалы настроение дейді, көңіл күй. Мен оны өзімді самокритика дейді ғой, өзімді критиковать етпеймін, ой мен жаманмын деп. Ол менің сол кездегі состоянием. Маған ол тән нәрсе, ол мен шаршап жүрмін. Болады деп өзім қабылдадым, бірақ түзелуге тырыстым. Түзелуге тырысасың ғой енді. Дұрысқа қарай. Көп декретте отырған әйелдер сол самокритика бізді жеп жүреді өзін. Мен сондай емеспін, мен үлгермей жатырмын. Өзін критика қойған сайын оған жұрттарды қоя бастайды, жан жағындағы отырған адамдар, иә сен сондайсың деп уже содан кейін оған тисе береді. Бұрынғыдай емеспін. Иә, мен бұрынғыдай емеспін, мен ештеңе үлгермін. Елдің бәрі инстаграмда бір нәрсені үлгеріп жатыр, өйтіп мен мына жерде қалып кеттім деп ой ондай болады. Бірақ сен декретте отырсың ба, бала босандың ба, сен ана ретінде жауапкершілігің болу керек та, ол балаға сен мейіріміңді, энергияңды беруің керексің, емізу керексің уақытылы. Барлық нәрсені ысырып қойды, қара балаға. Кішкентай болған кезінде енді мен айтпаймын, кешке шейін, азаннан кешке уақыт па, кішкене уақыт. Біреу қарап бере алса, балаң таста да өзіңе қара, қыдырып кет, күйеуіңмен қыдырып кел. Анаға, балаға көңілді ана керек, бақытты ана керек. Сондықтан мен қолым тисе күйеуіме қыдыруға тырысам, біреу келсе өзіме көңіл боп шопингке барып, мен сөйтіп өз өзімді қалай айтсам болады, сол неден шықтым. Төртінші баламда мен нені алдым, одан кейін оның алдында мен сөйтіп жүретінмін. Жоқ, қолым тисе құрбыларыма барам, әңгіме айтамыз, өзім сияқты жас аналарға барам. Оның бәрі мен энергия дейді ғой. Ақыл, иә, иә. Бір нәрсе жасаймыз. Осы жерде бір сұрақ туындап отыр. Яғни осындай ата-ананың мысалы күйзеліске ұшырауы балаға қаншалықты әсер етеді? Балаға тікелей әсер етеді.
әсіресе, мысалға, жаңадан туылған бала, ол үшін бүкіл әлем сізбен байланысты, енді жалпы өмір бойында болды, бірақ ол тек қана сізден кеудеңізден нәр алады, мысалға, омырауыңыздан. Ол сіздің тек қана физиологиялық тұрғыда, просто механикалық акт емес қой, тек қана сүт беру деген нәрсе емес, оның ішіне мейірмен беру, сіздің оған құндылықтарыңызды бере алуыңыз, сылауыңыз, сипауыңыз, тактильді жанасуы дейді, балаңыздың мысалы жай ғана былай құшағыңызға тартуыңыз, денеңіздің жылуы, бәрі-бәрі беріледі, яғни бүкіл махаббат. Осындай кезде әрине сіз ойлаңыз, балаңызға өзіңіздің ойыңызда барлық жаңағы түнерген ойлар, әлем деген қорқынышты, не деген сұмдық, мына өмірдің мәні жоқ, қайтсем екен деген сияқты ойда отырғаныңызда, сіз балаңызға мейірім де бере алмайсыз, сіз балаңызға ешқандай құндылығыңызды да бере алмайсыз, еміреніп құшақтай да алмайсыз. Әрине ол балаға да әсер етеді. Бала не істейді, тұнжыраған, жаңағы тек қана негативке толы, сүтті емеді былай қараған кезде енді. Сондықтан әрине ол біз ешқандай ана баласының тұнжыраған, әлемнен қорқатын сондай болғанын қаламайды. Қаламаймыз, иә. Бәріміз де баламыздың ашық, жарқын, батыл, бақытты болғанын қараймыз. Сондықтан осы жағын ескеруіміз қажет. Жаңа Шолпан ханым өте жақсы айтып кетті. Жалпы жасалған тірліктерінің қалай күрескен кезде біз ең алдымен бойымызда депрессияның жалпы бар екенін тануымыз қажет, білуіміз қажет. Одан жаңағы оны отрицать еткен дейді ғой, яғни жоқ деп бас сала қашқаннан ол ештеңке бермейді. Иә, менде осындай бар сияқты едіңіз, енді осыдан қалай шығамын деп, ол үшін сізге шешімді береді. Сіз не істей аласыз? Ол жерден қашпау керек, иә? Иә, қашудың қажеті жоқ. Оны сіз басыңызды құмға тыққан сайын ол жоқ болып кетпейді ғой, ол сізбен тұрған нәрсе. Иә. Енді сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Иә, тыңдап тұрмыз, есіміңіз? Есімім Айгерім. Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Мамамда сұрағым бар еді, өзім жоғары білімім бар, одан магистр оқығанмын, бірақ қатардан үш бала қосамын, декретте отырмын да, уже бірнеше жыл болды. Оған енді кішкене бір қарайып қалдым ғой, неге оқу оқыдым деп уайымдаймын, солай депрессияға түсіп. Оған маған қандай кеңес айтасыз? Аха, рахмет Айгерім, енді қазір Анар ханның жауын өстейік. Енді бұл кісінің бірінші уайымы диплом кететін сияқты деп атқан сияқты. Енді айтып жатыр ғой, өйткені тек қана жоғары білім емес, магистратура бітірген екен, білімді қыз болып отыр. Бірақ дегенмен де депрессияға түсу үшін ол білімді болсаңыз да, басқа болса да, ол депрессия айналып өтетін болса қиындау сияқты. Депрессия жас талғамайды, депрессия адам талғамайды. Депрессия ол кішкентай балаларда да кездеседі жалпы қазір өмірде. Ол депрессия тек қана декрет тек аналарға тән емес, депрессия бұл алдыңғы қатарда әлемде жаңағы бүкіл өзінің бизнес жүріп тұрған алпауытты компаниялары бар, солардың иелеріне де тән нәрсе. Сондықтан депрессияның болуы бұл сіздің әлсіздігіңіздің белгісі емес, біз осын түсінуіміз керек. Біздерде көп аналарға кедергі келтіретін осы ой, депрессияға түстім десем бір әлсіздігім білініп қалатын сияқты, как будто бір айыбым елге білініп қалатын сияқты деген нәрсе болады, иә, артта қалған сияқтымын елдің бәрі деген сияқты. Сондықтан бұндай ойдан аулақ болу керек, депрессия ол ештеңе талғамайды. Енді авторға айтатын болсақ, бірінші кезекте қараңыз, жоғарғы біліміңіз бар, магистратурада бітірдіңіз, шын мәнінде сіздің белгілі бір бойыңызда қабілеттеріңіз, құндылықтарыңыз бар деген сөз маман ретінде. Бірақ осы үш бала өмірге келген кезде бұның өзі де үлкен еңбек, бұның өзі де өмірдің бір сатысы, бұлай болуы заңдылық. Сіз жұмыс істеп жүріп ештеңеден қол үзбей баланы да туып тәрбиелеу ол мүмкін емес. Сондықтан әйел адамның өзінің жалпы өмірі, тағдыры, предназначениесі де ол өзі бөлек қой. Сондықтан біз осыны қарап, сіз ештеңеден ұтылып қалған жоқсыз, сіз өзіңіздің өмірдегі тағы да бір өте құнды міндетіңізді атқардыңыз. Осылай деп қабылдауымыз керек. Енді осы үш балаңыз дүниеге әкелдіңіз, аман есен балаларыңыз, енді сіздің жұмыс істеуге мүмкіндігіңіз бар, қаласаңыз әрине. Жоқ әлде ары қарай балалармен жалғастырамын десең өзіңіз де білесіз. Енді кез келген жұмыс орнында жұмыс істеп жүрген кезде біз үнемі біліктілігімізді арттырып отырамыз, ол заңдылық. Декреттен келсеңіз де, келмесеңіз де, жүрсеңіз де. Сондықтан белгілі бір дүниеде, иә, бәлкім кейбір дүниелер жаңалықтар болған шығар, білім саласы болсын, енді қандай бір сала екенін білмейміз. Бірақ қазір жұмыс істеймін десеңіз, ең бастысы керек құжатыңыз қолыңызда. Кез келген жерге барып, өзіңізге қалаған жұмыс орныңызға орналаса аласыз, және де біліктілігіңізді көтере аласыз. Бұл жерде ешқандай да үлкен бір проблема жоқ. Ең бастысы өзіңіздің өмірде
құнды болатын бір баспалдаққа шыққаныңызды сезіну керексіз. Біз ойлаймыз ғой, жұмыс істеп жүріп декретке кетіп қалдық, төмен түсіп қалдық деп. Керісінше декреттенген сіз өміріңіздің бір баспалдағына мініп, жаңа баспалдақ деңгейінде барып отырсыз. Иә, енді әр нәрседе хайыр бар дейді ғой. Және ол өмірге дүниеге бала келу, ана атану, ұрпағын көбейту, сүйіктіңізбен бірге бір шаңырақта өмір сүру, ата-енеңіздің батасын алу деген сияқты. Әйгерім ханым, сіз қарайып қалдым деп өзіңізді қатты сөкпеңіз. Керісінше, сіз үлкен өмірде одан да үлкен іс жасап жатсыз. Қазақ үшін, ел үшін, ұлт үшін, дін үшін қандай керемет дүние жасап жатқаныңызды бір алдыға қойып қойсаңыз дұрыс болар еді деп ойлаймыз. Сол себепті сіздің жолыңызды бізге берсін, маған деп қойын. Енді Шолпан ханым, сіз жаңа біз білеміз сізді қазір әлеуметтік желіде өте белсендісіз, блогерсіз, иә? Бұл сіз жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, қазір үй күтушім бар деп. Сол күтуші келгеннен кейін қолға алынған дүние ме, әлде сол үш балаңызбен бірге қатар алып жүрдіңіз бе? Ал енді осы жерде бір мотивация болсын. Қандай мотивация? Жалпы қалай үлгердіңіз, қалай алып бастадыңыз? Үлгердім, негізінде ештеңе үлгермейсің, бірақ үлгересің. Бірінші кезекте өзіңді тастап кетпеу керексің. Өзің тастап кетпе, уақытың бар ма, өзің арна, кітап оқу, жаңағы білім ал, рухани даму керек, күтін. Оның бәрі саған күшті бір энергия береді. Сол энергияны сен балаларыңа бересің, отбасыңа бересің. Ал декрет болса, декрет бұл, жаңағы үш бала босандым, декретте отырмын. Ол кісіге айтып отыр ғой, бұл нағыз бір дамудың да бір кезеңі ғой декрет уақыт. Бала ұйықтап жатқан кезде, бала садикте болғанда ма, бір оқып, кітап оқып, бір екінші дыхание ашылатын кез ғой негізі. Может, тағы да басқа бір қыршық қалар облысының. Таныс емес дүниеге ізденіспен келу, иә? Қазір көптеген курстар, марафондар бар ғой. Соларға қатысып, дамысын. Ең бастысы жылжысын алдыға қарай. Әйел адам сол кезде өзін артта қалдым деп санамайды да. Өмір деген алдыға қарай жылжиды, не артқа қарай. Бір орында тұрып отыр, мен бір жерде тұрып қалдым деген жоқ. Сен не дамисың, не дамымайсың, қалай бересің. Сондықтан сен дамыған сайын ол өзіңе білінеді. Сен бір рет оқыдың, екі рет оқыдың, ол өзіңе білінеді. Енді біздің WhatsApp желісіне келген мынадай сұрақтарыңыз бар екен. Мен де осыны сұрағым келіп отырған. Бұл кісімен ойымыз бір жерден шықты. Депрессия дегенді бұрындары ата әжелеріміздің аузынан естімеген едік. Олар ондайға ұрынбаған ба сонда? Әлде қазіргі адамдар әлсіз бе? Әлде заман немесе қазіргі өзгерістер соған әкеп жатыр ма деп Алматы қаласынан жазған екен. Енді көп дүниені біз өткенмен салыстырамыз. Ата-анамыз, ата-бабамыз осылай болды, болмады деп. Бір дүниені ескеру керек. Әр заманның өзінің бір заңдылықтары, факторлары, бөлек өзінің ерекшеліктері, жаңалықтары бар. Ата-бабамыздар да, мысалға, әрине ол кезде келінді қалжылау деген салт-дәстүрлер өте жақсы орныққан болатын. Яғни эмоционалды тұрғыда да, физиологиялық жағынан болсын, жас босанған аналар көп дүниелерді сіңіре алды. Енді кезінде барлық ата-енесімен бірге тұрды деген сияқты. Екінші бір дүние бар, ол кезге қарағанда қазіргі әлем шын мәнінде бізде информация, ақпарат өте көп. Өте бір дөңгеленген жылдамдықта өмір сүріп жатырмыз. Жан-жақтан бізге келетін мәліметтерде, жан-жақтан бізге әлемде болып жатқан әртүрлі ситуацияларды оның бәрі біздерге әсер етеді. Сондықтан мұндай былай қатты жылдамдықта тұрған жерде, біздің сырттан бүйтіп қалуымыз мүмкін емес. Сондықтан біздер өткен заманның жаңағы осындай болдығы деген дүниесіне емес, қазіргі заманның, болашақтың тенденцияларына наоборот біз керісінше бойыруымыз керек, соған сәйкес әрекет етуіміз керек. Әйтпесе кез келген халықты, кез келген жалпы өркениетті алға сүйрейтін нәрсе ол жаңалықтар, жаңа білім, танымға ұмтылу. Біз артқа ұмтылып, ата-бабамыз не істеді деген сияқты дүниемен артқа кететін болсақ, ол болмайды. Әрине тарих керек. Біз құндылығымызды ұмытпас үшін, дәстүрімізді ұмытпас үшін, сол үшін керек ата-баба дәстүрі. Бірақ жаңағы әрекетке келгенде ондай кері дүниеге салыстыруға болмайды. Түсінікті. Сіздің алып қосарыңыз? Ойыңыздан шыққан сияқты. Менің ойымша ол кезде де болды. Ол кезде де қалай болмады деп ойлаймын. Просто аты болмаған да, депрессия деген нақты термин болмаған. Бірақ ол кезде де
бірнен кейін бір балалар 9 баладан туған. Иә, өткен ол кезде амал жоқ, әр заманда болды ғой. Әрине, бәлкім бұл сияқты қазір енді айтады, ярко выражено дейді ғой. Екінің бірінде болмаған шығар бәлкім. Енді осындай дүние жалпы енді ата-бабамыз даналығы да бар ғой, болып тұр ғой. Осындай дүниені жалпы болатындығын әйел адамның бойында соның алдын алу үшін сол дәстүрді енгізіп тұр ғой. Былай қарасаңыз. Сондықтан біз жоқ деп айтпаймыз, ол болған. Болғандықтан да бізге ол не үшін сол дәстүр еніп тұр. Сосын ол кезде әйел деген тек бала туу үшін сияқты болған сияқты. Ол кісінің жұмысы 15 құрсақ көтерген. Ол кезде әйел адам бала туады, бала қарайды, и соған әйел көнген өмірін бәрін соларға арнайды. Қазір заман ондай емес қой. Енді ол кездерде әйелдерде әлеуметтік белсенділік деген болған жоқ, әйел адам жұмысқа істеген жоқ қой. Қазіргі заманда кез келген қыз бала жұмыс жасайды ғой, жұмыс жасаң қыз бала жоқ. Оқу оқиды, білім оқиды, яғни қоғаммен байланысты. Оның үшін кейбір жас отбасыларда материалдық жағдайдың да тапшылығы бар, иә, жақтап жұмыс істемесе. Әрине, әлеуметтік, иә, жаңағы еліміздегі девальвация әсер етеді ғой. Инфляция дегендей. Иә, бір кішкентай ғана бөлмеде артық ештеңкелер жоқ, сосын жастар жаңағы үлкендерден қол жайып ештеңке сұрағысы келмейді, өз беттерінше өмір сүргісі келеді, жақсы нәрсесін асырып, жаман нәрсесін жасыруға тырысады. Өздері кішкентай бөлмеде балаға келеді, дұрыс тамақ та болмайды, бір жетеді жетпейді, оның бәрі әрине әсер етеді ғой. Мынадай бір хат келген екен, сәлематсыздар ма дейді. Менде алғаш сәбилі болғанда енемнен қызғанатын едім. Олардың да алғашқы немересі. Маған көмектесуге келгенде жылағанда қызғанатын дейді. Мен балашыланы. Бірақ бірден есімді өзім жиып алатын едім. Бір шаңырақ астындасың, ешкім ешқайда алып кетпейді деп. Екіншіден, кейбір үйге келген әпкелер ой кезінде бір қолымызбен кір жуып, жаялықтарды далаға әлетін, біз қазір сіздерге рахат памперс стиралка бар деп сөйлеген сөздерін байқап жататын. Сол сөздер артық сияқты осындай депрессияда жүрген аналарға дейді. Мен осы қыздың айта кетейін. Мен бірінші балам босанғанда сондай не болды ғой. Мен роддомда ұйықтаған жоқпын. Менің баламды ұрлап кететін де ұйықтамай бетіне қарап отыратын. Сол білмеймін ол қайдан келген маған жаман ой. Қазір күлкім келеді. Бірақ енді ата енемнен қызғанған жоқпын. Бірақ артық адамға көрсетіп баламды ұстатып бізде ұстатпайтын. Енді ол білмеймін жастық шығар. Енді бір жағынан бұл аналарға тән нәрсе, мысалға жаңағы балам ауысып кетмек кеткен жоқ па деп, келген кезде биркасын ашып көреді, қайта-қайта тексереді, ауыстырып қойған жоқ па, дұрыс тапыстай ма, ұстамай ма деген сияқты. Олардың бәрі бұл жағынан қарағанда әрине норма, ондай нәрсенің болуы, бұл сізге ең қымбат дүниеңіз, и басқалардың бір сізге қол сұғып жатқан сияқты деген сияқты. Ну, аналық қызғаныш барлық жерде болады ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Мен сұрақ қойын дегенмін. Мен үйдегі келінмін, екінші баламды босанып едім, ауырып жүрмін. Балама 5 ай болды. Сүйектерім қақсап дейді. Маған остеохондроз деген мойнымда дейді. Архам ашып ауырады. Еш көңіл күйім жоқ. Оған не істесем болады дейді. Енді бұл жерде егер қойылған депрессия бар ма? Жоқ, егер біздегі депрессияға қандай да бір аурулардың салдары да әсер етуі мүмкін. Мысалға ұзаққа созылған жалпы басқа аурудың белгілері, иә, олар да біздерге әсер етуі мүмкін көңіл күйімізге. Бірақ енді бұл кісіде қараңыз, дәрігердің қойған уже диагнозы бар, солының әсерінен болып тұрған дүниелер болса, әрине маманға көріну керек болады. Сосын аяғы ауыр әйелдер әдетте учетта тұрады ғой. Сол жерде маман қандай дәрілер, витаминдер қажет, ол дүниелерді көрсете алады. Яғни бұны ауырып жүрмін деп қоя салуға болмайды. Және де егер жан-жағыңызда көмек сұрайтындай мүмкіндік адамдар болатын болса, көмек сұрау керек. Яғни маған ауыр, ауырып жүрмін, балаға көмектесіңіз, үй шаруасына көмектесіңіз деген сияқты. Мүмкін демалу керек шығар деген сияқты. Потому что тек қана дәрі ғана емдемейді ғой бізді. Бізді мынау эмоционалдық бізде тұрақтылық әрине қолдау. Сонымен қатар мынау постельный режим деген дүние бар ғой, оның да орны бар. Біз сонда мән бермейміз, бірақ оның да емдейтін орны бар. Сондай-сондай дүниелерді біз қарастыруымыз керек. Таза ауада жүру,
міне, ең қарапайым табиғи ресурстарды қолдануымыз қажет. Енді көп ойлаймыз, қыдыру керек екен десе, біз мейрамханаға бару, көп ақша талап етеді ол дейміз, бір жерге барып келу, тауға шығу, мысалы, ұзақ уақытты талап етеді дейміз деген сияқты. Көп нәрседен адамдар өз-өздерін тежеп қалып жатады. Міне, жай ғана далада, таза ауада сергіп те біз демала аламыз. Және ең бірінші бүгінгі таңда балаларымызға да ең керегі сол. Әлі қатты қыс түспей тұрғанда көбірек серуендеңіздер. WhatsApp желісіне келген тағы да бір сұрақтарымыз бар екен. Сәлеметсіздер ме? Есімім Салиха. Мен бұрынғы жолдасыммен ажырасып кеткем. Яғни ол ауру әйел керек емес деп тастап кеткен еді. Араға 3 жыл салып тағы тұрмысқа шықтым. Бір қызым бар. Оның ұлы бар дейді. Ол екінші күйімнен бір қызы бар, жанға тұрмысқа шығып тұр ғой. Екінші күйімнен бір қыз тудым дейді. Бірақ ол қызғаншақ қатты. Не істесем болады дейді. Ақыл беріңіздерші, маған сенбейді. Үйде отырған ана екен. Енді бұл жерде мен ойлаймын, бұл кісі психолог деген екен сұрап отырған шығар. Бұл жердегі дүние жалпы біздерге өмір сүруді білім алу осылай деп үйреткенмен бізге жақсы қарым қатынас жасауды үйретпейді. Жалпы мектеп кезінде де пәндер үйреткен кезде қалай қиындықтарды шешу керек деген дүниелер, ситуацияларды қалай басқару керек деген дүниелер үйретілмейді. И осындай біз өмір барысында бұндай дүниелер бізге үлкен проблема сияқты көрінеді. Бұл жердегі мәселе тек қана коммуникацияда. Яғни жолдасыңыздың жаңағыдай қызғануы дегеннің себебіне ол мәселе именно қызғанып тұрмауы да мүмкін, оның астарында басқа екеуін түсіне алмайтын дүниесі болуы мүмкін, и оны кеуі қызғаныш деген формада беруі мүмкін. Сондықтан бұл жерде жолдасымен ашық әңгіме керек бірінші кезекте. Ол жан жақтан емес, потому что бұның нағыз жауабын жолдас қана біле алады. Ашық, жолдасы да ашуланбайтын, дұрыс бір отбасында моменттер болады ғой, емін еркін сөйлесе алатын. Сондай моменттерде ашық сөйлесу керек. Мен жай ғана білгім келеді. Бұның сыры неде, неге? Мен өзімнің ойымша үйде отырмын, артық қылық жасамайтын сияқтымын бірдеңе, или бәлкім саған солай көрінетін шығар, и сен неге бұлай айтасың деген сияқты айту керек. Себебі жаңағы бірінші отбасында болды, екінші отбасында болды деген нәрсе бұл себеп емес деп ойлаймыз. Және оны екінші отбасы да бірінші отбасын қайта еске салу, қайтадан артқа тарту, меніңше ол бұл әйел адамның өзінің ойында жаңағы кемістік ретінде көреді, мені сол басын бетіне басады деген сияқты өзі кемістік көріп, өзі артынан қостаған кезде әрине ол барлық жаңағы болған проблемаларға соны причина етіп көреді. Бұл шешім емес әрине. Сондықтан бұл кісіге бірінші керісінше алдымен өзімен өзі разобраться ету керек, содан кейін барып күйеуімен сөйлесетіндей жағдай болу керек. Өзінде ғой, өзі сол қалып кеткен ғой. Мен басқа күйеуге бірінші күйеуім болды, одан екінші күйеуім. Кішкене енді комплекс бар бойында. Енді мынадай сұрақ келген екен. Отбасы құрғаныма 2 жылдай болды. Келіншегім екеуміз бала сүйе алмай жүрміз дейді. Енді ер азамат жазып отыр екен. Емделдік, көріндік, бірақ болмай жатыр. Некені бұзуға себеп бола ма бұл жағдай дейді. Енді барлығымыз үшеуміз бір ауыздан қазір сізге жоқ әрине деп жауап береміз. Енді Алла сақтасын. Ал бізге енді баланы беруші бірінші Алла, екінші әрі қарай өзіміздің ниетіміз бен әрекетімізге сай. Ал 2 жыл деген ол бір ешқандай да бір көрсеткіш деп ойламаймын. Егер 10 жылда босанып жатады. Иә, әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Енді бірақ мынадай бір нәрселер бар ғой. Мысалға жаңағы ер азамат пен әйел затының жаңағы қалай бір медициналық тұрғыдан бір орысша айтқанда несовместимость деп жатады ғой. Сондай нәрселердің болуы мүмкін бе? Әлде оны да шешетін нәрсе бар ма? Енді қараңыз, бірінші мынандай бір дүниеге келейік. Біздің барлығымызда отбасы туралы белгілі бір ұғымдар, категориялар бар, стереотиптер бар басымызда. И көпшілігімізде орныққан стандартты ой, бұл отбасы болса болды, ода бала болу керек. Сосын жаңағы олар өздерінің үйлері болу керек. Бірдеңе бір стандартты бір картина бар бізде. Сондықтан бірақ жалпы қай жағынан келсеңізде бала деген отбасының бірінші көрсеткіші емес қой. Отбасының бірінші көрсеткіші бұл ер мен әйелдің қарым қатынасы, ортасындағы махаббаттары, бір біріне сыйластығы, өмірлік құндылықтары деген дүниелер. Одан кейін барып жаңа балаға тәрбие беру деген дүние. Егер жаңа медицина жағынан қандай да бір сәйкессіздік келіп жатса, бәлкім оның да қазір шешімдері бар ғой. Жаңағы ЭКО арқылы болмаса бала асырап алу деген сияқты, енді білмеймін, енді бұл адамдардың өзінің құзырындағы дүние ғой. Бірақ енді 2 жыл деген әрине бұл үлкен бір үкім емес, ажырасып кетуге мүмкін деген сияқты емес. Сіздер енді оны алға тартпаңыздар, кішкене ниеттеріңізді түзулеп
бәлкім Аллаға жақындасаңыздар, Алла Тағала айтады ғой, қолын жайып сұраған пендемді қайтаруға ұяламын деп. Сол себепті әр нәрсе өз уақытымен, ешқашан да біз асықпамен Алла асықпайды. Дегенмен сіздер әрекеттеріңізді жасасаңыздар, берекет Алладан деп айтқымыз келеді. Енді мынадай да сұрақ келді. Ерте үйленіп, бала көтергеннен де әйел адам депрессияға ұрынуы мүмкін бе? Сәл ауыра қалсам, туыстарым да ұрса жөнеледі. Әне, саған біреу ерте үйлен деді ме деп. Сол арты дұрыс па, ешкімнің сөзіне қалмайыншы деп, мықты болуға ауырмай жүруге тырысам дейді. Бұл жерде әрине ол ерте деген кезде әрине физиологиялық жағынан енді менің білуімше бұл кісі бәлкім 18 жасына, бәлкім 18 жасқа жетпей ерте тұрмыс құруы мүмкін. Себебі жалпы 20 жаста қыз баланың тұрмысқа шығуын қалыпты жағдайда қарайды ғой. Организм әлі жас, ми жағы құрылымының жағынан да әлі пісіп жетілген жоқ, толыққанды тұлғасы қалыптасқан жоқ мәселен. Да? И оның жас организмнің еще баланы дүниеге әкелу физиологиялық жағынан өзгеріске ұшырауы, ол да организмнің өзіне стресс. Былай қараған кезде ол жаңағы басқа айтылған дүниелерден бөлек жаңа ортаға барып емделу, жаңа қарым қатынас кішкентай қыздарға әрине ол үлкен стресс болады, үлкен ол жауапкершілік бала. Ол әсер етеді, денсаулығына да әсер етеді, менталдық жағынан да әсер етеді. Иә, бірақ та енді мойып қалмаймыз ғой, ерте үйленді екен деп. Енді әркім тағдыры ғой. Бірақ жаңағы өзіндегі болған қиындықтарды елдің сөзіне бола жабуға, жоқ деуге, бәрі күшті деген сияқты түр көрсету болмайды. Түсінікті. Енді Шолпан ханым, сізден енді қызың жасы 18 екенін білеміз. Дегенмен сіз неше жасыңызда тұрмыс құрдыңыз? 22 жасында тұрмысқа шықтым, 24 жасында ана атандыңыз. Аллаға шүкір. Енді осындай жағдай мен кішігірім сізінде ұшыраған затыңыз болды ма дегенім ғой. Мен 22 жаста да бала болғанмын. Әрине, өйткені жаңа дайын емес болдым. Мен өзім кішкентай ерте жетілген жоқпын. Соғыс сияқты, может, мен сияқты болған шығар. Кейбірлер 18 жасында бәріне дайын болады. Кейбірлер 22 жасында мен сияқты дайын емес болады. Сондықтан 24 жасында ана болғанда мен кішкентай бала сияқты болдым, шыны керек. Одан кейін бала босанған сайын мен ширадым. Маған Алла Тағала 4 баланы берді, содан кейін мен ширайсың. Сол үшін көтерілдіңіз, жауапкершілікті сезіндіңіз. Әрине. Енді өйткені керемет бақытқа иеленіп отырсыз енді. Бүгінгі таңда осындай жап жас әп әдемі болып көп балалы ана болып отырсыз. Жүк бермейді ғой ешкімге. Әрине. Енді Алла Тағала айтады, біреуге беріп сынайын дейді, біреуді бермей сынайын дейді. Дегенмен қандай да жағдай болсын, біз сол сынақтарға, тосқауылдарға дайын болуымыз керек деп ойлаймын. Оның барлығы да және біздің жүректегі иманымызға да тікелей байланысты. Әйелге күйеу үнемі қолдау беріп жүрсе, ешқандай депрессияға ұрынбайды деп бір көрерменіміз өзінің бізге пікірін де қоса кеткен екен. Соны әдейі оқып жатырмын. Расымен де жас отбасыларда әсіресе. Өйткені қараңызшы, біз тұрмысқа шығамыз, мейлі неше жасымызда болса да үйде басқа тәртіппен, басқа дәстүрмен өссеміз, жат үйге барамыз. Енді жат үй деп айтқанымыз дұрыс болмас еді, қазақтың жат жұрттық деген сөзінен шыққан ғой. Өз үйімізге енді ғана барамыз, сосын ол жерде танитын адамыз ол біздің күйеуіміз ғана. Өйткені сол кісімен тіл байласып, соны ұнатып тұрмысқа шыққаннан кейін әрине сіздің пікіріңізге толықтай қосыламыз. Және де қазақтың әйелдерін әрбір азаматы расында алақанда еркелетіп, әрдайым қолдауын көрсетіп жүретін болса, әрбір әйелдің жарқырап жүретіні, дәл осы біздің, дәл қазір біз эфирде қалай отырмыз, осылай жүретіні айдан анық. Аллаға шүкір, азаматтарымыз аман болсын дейміз. Ол кісілердің де біздің де бір-бірімізге жасайтын қолдауымыз ғой, енді отбасы болғандықтан ешкім ешкімен аянбау керек деп ойлаймын. Енді жаңағы депрессияға түсіп, сіз айттыңыз, алғашқы жаңағы бір екі аптада көрінетін бір симптомдарды айттыңыз. Енді 5 жылдық депрессияда жүргендерге келейікші. Бұл депрессияның созылмалы түрі, яғни адамдар жылдап кете береді. Ол былай іштен жеп атқан құрт сияқты ғой. Яғни сізде үнемі ауыр ой болады, сізде үнемі жаңағы көңіл күйіңіз тұрақты болмайды. Өзіңізден өзіңіз жылағыңыз келетін сәттер болады. Кейде әйелдер бар, мысалға уже бұрынғыдай емес, бұрынғыдай жаңағыдай жас отбасы емес, жағдайларын бәрі түзелді. Бұрын жаңағы жайлы әдемі өзінің төсегінде өзінің кухнясы бар, сондай деп отырды, бірақ все равно жаңағы состояниесі өзгермейді. Яғни бәрі бар ғой, мен неге жылап отырмын, осымен қанағатсызбын деген сияқты өзінің қамшылап, өзінің қазбалап тастайды.
не жетпейді маған, бәрі де бар деген сияқты. Басқа біреуге айтайын десе, кейде бөліскенің өзінде саған не жетпейсін де бәрі бар ғой деген сияқты сөздерді естігіс кемеш, мен қанағатсызым ба деген сияқты. Бірақ жаңағы себепсін себепсіз жылайды. Бір нәрсе жетпей тұрған сияқты. Себепсіз себепсіз жылайды, көңіл күйі өте құбылмалы болады. Бәрібір болашаққа деген үлкен қатты сенімі болмайды. Бұлыңғыр мына дүниесі қазіргі тұрған жаңаға жан жағындағы әлем бір қирап қалатын сияқты, айырылып қалатын сияқты бір қорқыныш сезімдері жүреді. Мұндай деп, яғни тревога дейді ғой, үнемі өзіңіз ойлаңызшы, тревога сіз жаңаға мылтығыңызды алып жау жоқ болса да есіктің алдында отырған адаммен бірдей боласыз. Бұл жаңағы сіздің көп ресурсыңызды алады. Яғни болашаққа керіс-керісінше қадам жасау, жаңа мақсаттарға жету деген нәрсенің бәрі сізді тежеп тұрады. Ол әрине сіздің баланың тәрбиесіне де жаңағыдай көрініс береді. Кейде себепсіз балаңызды ұрып қоюыңыз мүмкін. Себепсіз балаңызға айғайлайсыз, жолдасыңызбен спокойно отырып ұрысып қаласыз деген сияқты. Жан жақтан бұл қарым қатынасқа әсер етеді. Бәрібір барлығы жақсы болып тұрса да, өзіңізді өзіңіздің жаңағы орныңызда отырмаған сияқты, өмірден әлде болса орныңызды таппаған сияқты сезімдер болады. Айтады ғой, мынау жаңағы внутреннее опустошение дейді, яғни ішкі жағыңыздың бәрі бос сияқты болып тұрады. Сондықтан бұндай созылмалы жағдай, бұл енді бұлай қалдыруға болмайды деген нағыз сигнал ғой. Өзгерту керек деген сияқты. Енді мен осы жерде бірге айтып кете салайын, қалай бұл жерден өз бетімізден шығуымызға болады. Әрине, ең дұрысы маманға барған дұрыс болады. Бірақ енді маман, яғни психологқа бару керек. Психолог, психотерапевтке деген сияқты болмаса, ол егер өте қатты асқынған түрінде, ол жерде уже психиатр, арнайы дәрігер мамандар жұмыс жасайды. Жаңа медикаментозды емдеу дейді ғой, арнайы дәрілер ішу керек болады деген сияқты. Бұл бірақ ең ауыр түрлерінде. Бірақ оған дейінгі жағдайларда біз өзіміз не істей аламыз? Біз ең алдымен өзіміздің күн режимімізді қарауымыз керек. Яғни ұйқым шынымен қанық па, дұрыс па, жаңағы режим бойынша мен жата аламын ба деген сияқты ұйқыны реттеу керек болады. Ас мәзіріңізді қараңыз, құнарлы тағамдар, арнайы витаминдер деген сияқты. Дәрігерге бар бір скрининг өту, яғни жаңағы витаминдеріңіздің бойыңыздағы микроэлементтердің қалпы дұрыс па, дұрыс емес па, себебі баланы дүниеге келген кезде біз білеміз, ана өзінің бойындағы көптеген дүниелерді баласына береді, арылады деген сияқты. Осы дүниелерден бір скрининг жасау керек. Сосын таза ауада көбірек жүру керек. Мүмкіндік болатын болса, енді арнайы фитнес салға, спорт салға мүмкіндік жоқ болған күннің өзінде не обязательно, сіз өзіңіз жай жүріңіз. 10,000 қадам деген сияқты. Күнде жаңа бірінші қадам жүрудің өзі, фитнес мысалы. Жүгіру деген сияқты. Мысалға да, кейбіреулер айтады, менің ақшам жоқ қой, өзгерейін десе, менің ақшам жоқ қой, барлығын қаржыға тіреп қояды. Бұл жерде қаржыға тұрған жоқ. Сіз хотя бы бір кішкене тірлікті жасасаңыз да, ол сіздің мынау жаңағы депрессивті қалпыңыздың өзгерісіне алып келеді. Уже сіз бұрынғыдай болмайсыз. Депрессивті жаңағы состояниеде дегеніміз, енді ұнжығаң түсіп тұрады, ештеңке істегің келмейді ғой, тіпті шашын тарағысы келмейді, аналар бар. Уже жуынғысы да келмейді. Амал жоқ, жуынады. Әрең через силу дейді ғой. Хотя бы солай қалыпта шығып та бір 10,000 қадам жүріңіз, хотя бы 1,000 қадам жүріңіз деген сияқты, өз өзіңізді сүйреп, хотя бы сондай бір күн сайын оның санын арттыра берсеңіз, санын арттыра жасау керек. Сосын мүмкін өзіңіздің бір қызығатын дүниелеріңіз бар шығар. Тігінші болып кету міндетті емес, бірақ ине жіппен хотя бы бір дүниені жасау, хотя бы сурет салыңыз деген сияқты. Артық нәрсе тіреп жетпейді оның барлығы. Оның үстіне қазір мүмкіндіктер көп, бұрынғы заманға қарағанда. Барлығы ата-аналарға мынау әлеуметтік желі қазір доступны ғой, енді шыны керек бәрі отырады ғой инстаграмда, да, фейсбукта дейміз деген сияқты, ватсапта бірнеше топтарда отырады, туыстардың тобы, жақындардың тобы деген сияқты. Сол жерде сізбен мүдделі, сізбен бір қызығушылық, бір адамдармен араласуға болады, сөйлесуге болады ең болмаған күннің өзінде. Сосын жаңа Шолпан ханымның ісі, жалпы несі, бұл да мен ойлаймын көп әйелдерге қазір үлгі болады деп, блогерлікті алып кету. Мысалға міндетті түрде арнайы блогер боламын деген сияқты емес, жалпы жаңағы әлеуметтік белсенділікті көтеру, қызығушылықты. Енді қандай не нәрсеге мысалға мүмкіндігі бар, талғамы бар, мысалы үйде отырып ас үйден де блогерлер көп қой, қазір блогерлер дейміз, мысалы кондитерлер, торт пісіру, тамақ пісіру деген сияқты. Енді мына жерде де бір екі сұрақты тез оқи кетейін, мүмкіндігіміз бар кезде. Уақыт та таяп қалыпты, босанғаныма 3 ай болды, үй жұмыстарына үлгермеймін, енем түк істемейсің деп қажап жіберді, не істеуге болады, шаршап жүрмін, ұйқым да дұрыс емес дейді. Енді бұл кісіге ең бірінші керегі қолдау сияқты ма? Әрине, енді
келін мен ненің тақырыбы деген бұл енді ұзақ тақырып қой, бөлек арна. Бірақ енеден бөлек бұл жерде ол кісінің жолдасы бар ғой. Жолдасынан қолдау күту керек, жолдасымен бөлісу керек, жолдасына сөйлесу керек, көмек сұрау керек. Еркелеңіз. Арасында мүмкіндігіңіз болып, ол кісі айтыңыз, ішіңіздегі дүниеңізбен бөлісіңіз, ол кісі сіздің балаңызға қарап жатқанда, сіз кішкене мызғып алып, ұйқыңызды қандырып алыңыз. Жақсы көретін тамағын жасаңыз, ол енеңіз де ана ғой, дәл өзіңіз сияқты. Ол кісінің де ебін табуға болады деп ойлаймыз. Көпшілік қыздар күйеулерін алғаш сәбилі болғанда бірден әй, жайлап ұста, тиме, үйтпе, бүйтпе деп алыстатып алады да, кейін ренжиді, маған көмектеспейсің деп дейді қыздар күйеулерін. Сондықтан бірден үйретіп, көрсетіп, делегировать ету керек дейді. Құдан тұрғанда көтергізіп, сен ерте тұруың керек, жұмысқа барасың, бар, ана бөлмеге бар, ұйықта, демал деп айту керек емес дейді. Атыраудан жазып отыр екен бізге. Кейбір еркектер болады, бала туа салады, басқа комната кетіп қалады. Мен бала жылайды, мен ұйқым бөлінеді, мен таңертең жұмысқа барам. Кейбір еркектер бар, олар уже жауапкершілікті әйеліне кішкене көмек болсын деп қарасады. Және оның үстіне олар да әке ғой, ол бала сол ағасы емес, туысқан емес, көршісі емес деген сияқты. Жалпы күйеумен сөйлесіп, күйеуге айтып үйрену керек, баланы ұстай тұрасың ба, бір рет ұстай тұрасың, екі сосын үйреніп кетесің, сосын ол да үйреніп алады десеңізші. Осы жерде мына нәрсені айта кету керек, мысалға қыз бала ол ана болды, новый статус. Дәл сол сияқты мына жігітте жаңа статусқа ие болды, әке болды, ол да білмеуі мүмкін. Сондықтан қыз балалар міндетті аналар күйеулерімен сөйлесу керек, бір мәміледе болу керек, бірге екеу атана болуды бірге үйрену керек. Сөйтіп ойлаймын. Сіз Қайратты қалай үйреттіңіз? Мен өзім үйреткен жоқпын, Қайрат өзі сондай болды. Өзі балажан, өте қатты балажан болды. Мен айтып тұрмын ғой, біз даже роддома мен босанғанда Қайрат басқа қалада болды гастрольде. И бір күн Алматыда болып, ертесіне басқа қалаға шығу керек болған ғой. Мен роддомда жатым, баламды көргім келеді дейді түнгі сағат 3-те. Менде жаспын, ол да жас, саспаймын ғой, түнгі сағат 3-те баламды орап алып мен ана 3-ші этаждан түсіп приемный покойға келіп, тәте, есікті ашып жібересіз ба, күйеуім не тұр деп. Ана кісі ұйықтап жатыр, мен ана кісіні оятып, аналар нетіп кеткен ғой, сондай өте қатты баланы жақсы көрді. Сол өз баласына, бірінші баласына қатты өзі қарады, соны түнде соны тербетіп жуындырып, массаж жасаңда ауыртпаңдаршы деп. Енді Қайрат сондай балажан болды, енді маған солай сондай жігіт. Енді сіз өзіңіздің қорқақтығыңызға қарай, иә, сіздің дайын еместігіңізге қарай қараңызшы, бұның бәрі алланың шеберлігі ғой. Бізге біледі, иә, әр адамға. Енді өзіміз жаңа қисық қабырғамыз, соған қандай адам керек, кім керек екенін алла тағала бәрін өлшеп, бәрін реттеп қойған ғой. Кейде енді бір әрине сынақтар бәрібір болып жатады, дегенмен біз оған бойымай, бастысы күйеуімен арадағы махаббатымыз, балаларымыз деген сияқты ғой. Енді айта берсек әрине әңгіме көп, бір екі ауыз сөйлем сөзбен ойларымызды қорытындылап осы депрессияға ешкімді ұшырамайтындай қылайық енді, иә. Жалпы жаңа бағана алдында айтып өттім ғой, депрессия жас талғамайды, және депрессия бұл кемістік емес. Біздердің қазір экранның ар жағында отырған барлық аналардың түсіну керек дүние осы. Яғни сіздің бойыңызда қандай да бір депрессияға ұшырап қалған жағдай болатын болса, бұл үкім емес, өмір тоқтат деген сияқты. Әлі де оны реттеуге, жұмсауға, болмаса орнына келтіруге мүмкіндіктері өте көп. Және де декретті кезең, бұл міндетті түрде бір жылаған бала, жуылмаған ыдыс-аяқ, жаңағы әрі-бері астан кестен шығып кеткен үй емес. Бұл керісінше өмірге ұрпаға келетін, бақытты өзіңіздің кезінде тұрмысқа шығып, жолдасыңызбен бірге үй болу сізге де арман болды ғой. Арманыңызға жетіп, оны жүзеге асыратын бақытты кезең деп қалыптастыру керек. Иә, әумин, рахмет. Енді сөйтіп Анарханның сөзіне бағанадан бері қатты қосылып отырып, өзіңіздің сұрақтарыңызға жауап айтқан шығарсыз. Точка қойып отыр да, мен де сөйтіп айтқым келеді қыз келіншектерге, бұл күшті кезең ғой. Негізі күшті кезең ол, әрбір емізген сайын сауап жазылатын кезең. Оның бәрі, мен үйде қалып кеттім, мен ештеңке істеп жатқан жоқпын деп ойламаңыздар қыздар. Сіздер өмірге адам әкелдіңіздер, сіз үлкен іс тындырдыңыздар, ұрпақ әкелдіңіздер, үйіңіздің әулетін, ұрпағын сыйлап отырсыздар. Сіз ол уақытша, барлық нәрсе уақытша. Енді және сол уақытша өмірдегі сол уақыттағы бақыттарыңызды
ескеріңіздер, біліңіздер. Енді бүгін жақсы тақырып аясында әңгіме қозғадық. Өздеріңізге көп-көп рахмет. Тікелей эфирде бір сағатымыз өте шығыпты. Осындай әдемі киімді маған ұсынған Минут Алматы дүкені. Және ертеңгі эфирде өздеріңізбен қауышқанша дейміз. Жақсылықта, аманшылықта болай.